Ал Маңғыстау облысындағы Оймашы әскери полигонда танкшылардың мергендігі сыналды. Тактикалық оқу-жаттығу барысында Т-72 маркалы жауынгерлік машина экипаждары 400 және 1500 метр қашықтағы нысаналарға танк зембірегі мен пулеметтен оқ жаудырды. Жаттығу алдында танк батальоны сапқа тұрып командирдің нұсқауын тыңдады. Бұйрық берілген соң әр экипаж оқ дәрі қорын толтырып броньды машиналарды атыс алаңына бағыттады. Әскери шара соңында үздік танкшылар марапатталды. Офицерлермен сержанттарын теорияда үйреткендерін практика жүзінде атып үйрену үстіндеміз. Осындай практикалық сабақтар біздер сарбаздар үшін әрқашан маңызды. Себебі біз өзіміздің жауынгерлік даярлығымызды арттырамыз.